сәлеметсіңдер ме балалар сауат ашу сабағын бастаймыз бүгін сабақта қайталау яғни мен не үйрендім өзім туралы тақырыбы бойынша балалар бүгінгі сабақта сендер оқудың түрі түсініп оқуды қолдануды мұғалімнің көмегімен оқиғаның ретін сақтай отырып баяндауды үйренесіңдер ал ендеше балалар оқулықтың 115-ші бесінші бетін ашып бірінші жаттығуға назар аударайық өлеңді мәнерлеп оқы мәнерлеп оқу дегеніміз не балалар мәнерлеп оқу дегеніміз өлеңдегі әр тыныс белгіге назар аударып керек жерде кідіріс шасап, дұрыс ырғақпен оқу ендеше қазір біз сендермен осы өлеңді мәнерлеп оқып көрейік менімен бірге қайтала мен мектепте оқимын інім болса бақшада ақ мамама кім жетсін әлемдегі жақсана. бұл өлеңнің авторы балалар нұтфолла әлімқұлов автор дегеніміз осы өлеңді жазған адам балалар жарайсыңдар барлықтарың бұл өлеңді керемет оқып шықтыңдар деген сенімдемін ал ендеше оқулықтың 115 бетіндегі екінші тапсырмасына назар аударайық сұрақтың дұрыс жауабын тап балалар бізге төрт сұрақ берілген оқып көрейікші ақылдыға не жарасады құланға не жарасады жыланға не жарасады Әтешке не жарасады және осы сұрақтарға дұрыс жауап беру үшін тиісті сөздерге яғни керекті сөздерге назар аударайық шақырған пысқырған ысқырған және оқыған балалар бұл сөздердің барлығы іс әрекетті білдіреді не істеген шақырған не істеген пысқырған не істеген ысқырған және солай не істеген оқыған керекті сөздермен таныс болдық енді тестісін қойып сұраққа дұрыс жауап берейік өз өзімізді тексерейік ақылдыға оқыған жарасады құланға пысқырған жарасады жыланға ысқырған жарасады және әтешке шақырған жарасады балалар егер де сендер де дәл осылай жауап берген болсаңдар онда керемет жарайсыңдар ал енді балалар біз сендермен оқулықтағы үшінші тапсырманы орындаймыз түсініп оқы балалар берілген мәтінді бірге оқып көрейікші асқар ұлуды ұстап алып үйге әкелді сен мені үйіңе неге әкелдің деп таңданды ұлу жер сыз жаурайсың ғой деді асқар ал біздің үй жылы менің өз үйім бар деді ұлу маған ең жайлысы сол үй бұл мәтін балалар балдырған деген журналдан алынған балалар бұл мәтінде кім жайында айтылған асқар деген бала жайында иә реттілікпен баяндап көрейік бұл мәтіннен қандай қортынды жасай аламыз Әр кімге өз үйі қашанда жайлы болады иә балалар елестетіп көріндерші, егер де сендер бөтен біреудің үйіне барсаңдар өзерінді қалай сезінесіңдер әрине жайсыз иә ал өз үйімізде біз өзімізді еркін ұстаймыз жайлы сезінеміз біз сендермен үшінші тапсырмадағы мәтінді түсініп оқыдық мәтін бойынша сұрақтарға жауап бердік дұрыс реттілікті пайдаланып баяндадық ендеше келесі тапсырмасына назар аударайық балалар сендер байқадыңдар ма мәтінде қарамен жазылған сөздер бар ол қандай сөздер қанеке тауып көрейікші әрине жылы және жайлы деген сөздер енді осы қарамен берілген сөздерге мағынасы қарамағарсы қарсы сөздерді тауып көрейік жылы сөзіне қандай сөз қарама мағына болады суық дұрыс айтасыңдар айсыңдар. келесі жайлы жайлы деген сөз ыңғайлы деген мағына береді иә қарама қарсы мағынасы қандай болады жайсыз дұрыс айтасыңдар балалар керемет балалар ендеше қолымызға қалам алып дәптерімізді ашып осы сөздерді көшіріп жазайық көшірген кезде қатесіз көркем жазамыз ал қазір балалар мен сендерді өте әдемі өлең шумақтарын тыңдауға шақырамын авторы ұлжалғас Сейдалиева өз үйім өлең төсегім алыста жүрсем сағынам өз үйім алтын алтын қазынам онда бар бақыт байлығым қымбат қой құны алтыннан мұнда бар шаттық мейірім мұнда бар асыл ақ пана боп жүрген анама бала боп мәңгі мен қалам балалар келісесіңдер ме анамыз үйде болса үй бізге әр қашанда жайлы иә анамыз үйдің шырағы солай емес пе ал сендер балақайлар сендер үйдің көркісіңдер халқымыз бекер айтпаған ана үйдің берекесі бала үйдің мерекесі деп балалар бүгінгі сабақта сендер түсініп оқуды мұғалімнің көмегімен оқиғаның ретін сақтай отырып баяндауды үйрендіңдер ал енді сабақтың соңында мен сендерге ойлануға тапсырма бергім келіп тұр балалар сендерге қызық па бұл қандай тапсырма екен әрине бұл барлығымыз жақсы көретін ребус мұқият суреттерге қарап ребустың жауабын табуға тырысыңдар сендердің қолдарыңнан келеді мен сендерге сенемін өз өздеріңді бағалауды ұмытпаңдар балалар сендер бүгінгі сабақты түсінді деген ойдамын біз сендермен барлық жатты оларды орындап жақсы нәтиже көрсеттік осымен сабағымыз аяқталды келесі кездескенше сау болыңдар